Каналға қош келдіңіздер. Лайк басып, пікір білдіруді ұмытпаңыздар. 2025 жыл көлеңкені қабылдау кезеңінің басталуы. Бұл кезеңде адам өз бойындағы жарықты ғана емес, қараңғысын да көруге, түсінуге және онымен тіл табысуға қадам басты. Жыл соңына қарай адамзат көлеңкені тек байқап қана қоймай, оны қабылдап бірге бастайды. Жоғарғы ғаламдық күштер көлеңке ұғымын былай түсіндіреді. Көлеңке адамға да, затқа да жарық түскенде пайда болатын табиғи серік. Бірақ оның табиғаты өзгеше. Қуып жетсең, жетпейсің, ұстамақ болсаң, ұстатпайды, қашсаң, ізіңнен қалмайды. Өйткені көлеңке жау емес, ол сенің бөлшегің. Көлеңкеден қашу өзіңнен қашу. Ал онымен күресу ішкі соғысты күшейту. Нағыз өзгеріс көлеңкені жоюға емес, оны күшке айналдыруда. Адам бойындағы әлсіз көрінетін тұстар. Егер оларды жоққа шығармай, қабылдап түсінсе, ең мықты қаруына айналады. Сол себепті жоғарғы әлем жұмбақтап, көлеңкеде қуат бар дейді. Көлеңкені қабылдау қараңғылықтың жойылуы емес, оның астарындағы ақиқатты көру. Ол адамның кемшілігі емес, қай жерден жаралғанын, қай тұста әлсіз екенін, әрі қарай бағытпен өсу керектігін үндемей көрсететін ішкі ұстаз. Қарапайым ақиқат, адам көлеңкесін қабылдағанда қараңғылықтан құтылмайды, тек одан қорықпайды. Сол кезде көлеңке мін емес, хабарға, ал хабар дамуға айналады. Осылайша адамзат 2025 жылы өз көлеңкесімен алғаш рет қарсы келмей, бірігіп, ішкі тұтастықта қадам басып жатыр. Көлеңке бізден бөлінген нәрсе емес, ол бізге өзімізді қайта түсіндіретін үнсіз айна.